Ассалаумағалейкум, қазақ елі, ассалаумағалейкум, азаматтар. Мына бүгінгі пост айтайын деген менің ойымша, мынау бізді Қазақстанды Өзбекстан мен жаңағы Ресей бөліп алатын сияқты. Мынау мен Фейсбукта өзім білмеймін қалай екен, Айнұр Құрманов дейтін друзьяға кіріп кетті. Сол бір постты шығарыпты. Нацики срывает, нацики дейді. Срывает дейді. Флаги СССР и Өзбекстан. Қазақтар да нацист деп тұр. Анау жігіт бар ғой жаңағы. Флагты СССР-дің жаңағы жалдық туын жаңағы Өзбекстан туын жуық. Анау Өзбекстан нацик дейді. Бір күні бізді қазақтар қазақша сөйлегенде де өзі нацист деп жайлап үйретіп отыр бізді билік. Менің ойымша. Мынау осындай немен оңбағандар. Енді мынау Айнұр Құрманов дейтін оңбаған. Мен де дос болып жүрмін, мен лақтырып жүрмін оны. Сендер де ләзі болса лақтырып жүріңдер. Ондай дос болғанша мен қараңдар мына жерде қандай пост видео YouTube-ты шығарған. Вы что делаете? Убери все! Все, убирай! Это Казахстан, блядь! Только казахский план каждый! Тёма! Вот номер мой. Всё. Сними его номер. Номер сними его. Нах пол. Өзбекстан мен СССР-дің. СССР флагы ол Ресей. Ресей билеген. Орыстар билеген. Қасында өзбек. Анақ онда Әзербайжаннан туы жоқ. Нақ жағы қырғыз бауырларымыз туы жоқ. Нақ жағы грузин бауырларымыз, грузиндердің туы жоқ. Қазақстанның туы нақ жоқ. Орыстар жинап алған, ішінде регулятор бар. И солар сөйтіп неғып жағы біздің азаматымызды 500 күн қамат жетті. Оларды қамату керек қой. Қалай ол? Өздерін Қазақстан флагын ілмей жағы, СССР флагын іліп, Өзбекстан флагын іліп, туын іліп кешіңіздер. Сөйтіп жүр, не қылып жүр. Біледі олар. Қазақстан билігі жағы, Шодиевпен жағы, Әлішер Усмановтың алдында жүгіріп тұратынды. Әлішер Усманов ол жағы немнен Путиннің кошелегі қойды. Сол үшін бір нәрсе сыбырлап қоя ма Путинге. Деп қорқып сөйтіп Өзбекстанның бәрін жағдайы жасап жатыр. Қараңдар жағы суды берсе береді, бермесе бермейді. Бізде кіргізген товарға Өзбекстан налог кет, ақша төлемейді, біз оларға төлейміз. Көмірді өзімізде жетіспегенде өзіміз астында Сарыағаш жақтағы теплица жағына көмірді өзбектерге береді, өзімізге жоқ. Ашық тонап жатыр Қазақстанды жағы Шодиевтер. Евразийский. Бізде билік жасап алған, үндемей отырған сол евразийский тройка, Шодиев. Солар приказ беріп жатыр. Қандай заң қабылдап, қандай не қылып бізді құрту үшін. Түсіндіңіздер ме? Еще братья деп қояды өтіріктен. Қаңтарда бізді қырып жатқанда кім бір ауыз жылы сөз айтты ма? Көңіл айтты ма сол өзбектер, бауырларымыз? Қырғыз жылап айтты. Олар айтқан жоқ, жаны кіріп отырды. Мүмкін жаңағы Қазақстан қырылатын болды, жаңағы біз басып аламыз деп. Енді не ол, қандай машқара ол? Өзбекстан флагын не қылғанда қазаққа ұрып жіберді. Алдында да байқаған мынау айын менің бұл жаңағы ютуб каналдарым бәрін КМБ блокировать етіп тастаған. Не қылмайды. Жаңағы Фейсбукты да кіріп, Фейсбукқа жаңағы Айнұр Құрманов деген қарасам баяғыда видео ютубы бар екен, не қылым соған жазып жібердім. Мынандай видео шығарып жіберші, мен кім блокировать етіп жатыр, сенікі жақсы екен. Ішінен байқап жүрген ғой бот екен. Енді деген жоқ, жауап берген жоқ. Енді мен кеше қарасам 100% көз жетті, бүгін қарасам жаңағы сондай ютубта канал шығып нацики деп масқара ғой. Оңбағаннан танитындар болса жан шықтыру керек ғой. Айнұр дейтін оңбағанды алып тастаңдар оны. Мен мысалы просмотрларын масқара, біреусі лайк қоюға қорқады. Сонда не болған біз қазақ? Қалай біз ел боламыз? Қалай біз егемендік боламыз? Бәрін бір қайдағы бір айтқан адамдар бәрі бір-екі біреусі жаңағы комментарий жасаса беті жоқ, сүйреті жоқ, тығылып біраз сөз айтады. Ал просмотрлар жаңағы масқара көп. Бір күн қарасам мен Фейсбугіне кіріп кетіп жаңағы боттар, біреусі Оңғар Қабден, тағы біреусі, оларды шығарамын. Қалай ол кіріп кетеді достық немеге?
кені алып тұр, лақ тастады. Сон бәрін көн бөн тірлігі. Әсіресе мынау қатты не қылатын бізде айтып атқан мынау, бізде билік жасап атқан өзбек жағы шодиптер дегенім, о халыққа жағы шықандай немене не қылмайды. Шодиптер дегенім, жағы сәл өзбектер туралы, олар қалай біздегі, орысша айтқанда беспредел жасап атқан жазсаң, олардың жағы біздің боксерлерді әкей отырғызған, басқасын мына YouTube-те шығарған немелерді не қылсың, дереу жағы КМБ мен полиция қысым жасайды, дереу маған налет жасайды, түсіндің ба? Жастарды подключать етеді. Өткенде осы бір апта бұрын жағы осындай немеге шығарып ек, өзбектердің жағы немесін не қылды деп. Олар үшін спортивный немене ғой, оценка беріп. Дереу мен жағы немен магнум дей ма, соған қасында бір өзбек па, ұйғыр ма жігіт, маған наезд жасап, бір нәрсе деп, тағы подстраховаться етіп түсіп әйел тұр. Кейін жағы мен оны жан шығарып не қылып бара жатырмын, әйелі қысылып кетті, ойбай милиция шақырамын туда сап, біліп тұр әйелі не қылса, қазір әйелін де не қыла алмайсың. Соның ба? Мен соны айтайын деп мынау министрдің бірдегі КМБ-ге қандай ұятсыздыңдар. Сол өзбектердің жағы ішіндегі өзбек халықтың болса мейлі ғой, ішіндегі анау бизнесмендер шодиевтердің айтқанын шауып жүгіресіңдер, осындай титушка бандит немелерді жібересіңдер, мен провоцировать етіп. Шынымен де мынау намысы жоқ, именно сондайларды министр председатель кім бе қоя ма деймін. Бұл кетпей жүресіңдер, машина өкімет айдап артында служебный машина, сол өз қазақ халқына қарсы шығып намысы жоқ, ұятсыздар. Ондай министр, ондай председатель кім бе болған жақ, Қазақстан, рахмет, Қазақстан талам тараж болып барады. Не бұтыр болсыңдар, атам кетті, қайдақ біреулердің атынан жағы авиабазаны жағы қайдақ Луганский дейтін атынан қойды. Біздің Талғат Бегелдинов егіз герой, өзі Алматы облысында, оған нақ қоймайсыңдар. Басқа жағы бизнесмен российскийлер кіріп кетіп білген істеп жатыр. Көріп отырсыңдар мынау евразийский банк қазақ тілін менсізбей 26%менен ұрып жатқан миллиардтаған налог төлемейді. Сонда қан сендер министр болғаның, КМБ болғаның? Намыстарың қайда? Анау жаңағы не алған жігіттерге олар да қамау керек. Білген істеп жатыр, айтып мынау айтты қазақский земля, это русский земля дейді. Анау дейді бәрін жақсылап дайындап, сендер біліп отырсыңдар ғой сендер. Сати жайлап жайлап дайындап жатқан жаңағы мынау біреусі өзбектің жалауын іліп алған. Жаңағы СССР-дің жалауы, ана қазақтың жалауы жоқ. Соны мынау Құрманов дейтін оңбаған нацики жағы срывает узбекский флаг, ине ютуб каналын шығарды. Соны қамаңдар, мына қамамайсыңдар, жайлап жайлап шайтан тірлігін жасайсыңдар екі жүзді болып. Жайлап жайлап қазақтарды үйретіп мынау фейсбукте отырған жаңағы пользовательдердің бәрін қорқытып лайк қоймаңдар, мына садыковқа кім не қылса не қылады деп. Артында прокуратура тұрған білемін мен бесікке. Маған жаңағы ұйғыр жігіт айтады, өзбек па, ты че здесь делаешь, здесь ты езжай себе домой дейді. Сондығы ба, сол прокурор мынау қалалық прокурордың бостандық аудан прокурор маған сөйтіп айтқан. Сондығы ба, мынаның бәрін шешейін, саған наезді бандиттерін қояды, сен осы жақтан кет деп. Сондығы ба, сонда саттар бізге не қыламын, мен бүкіл немеге не қылатқан жоқпын, қайдағы сендер не қылыпсыңдар? А давай мына Аймұр Құрмановқа не алыңдар, қазақтарды жаңағы нағыз мынау билігіміз дұрыс болып іс болмаса мынау Лукашенко сияқты болса, іс болмаса мынау жаңағы өзбектің сияқты мықты болса мейлі, мүмкін жаңағы қазақ жігіт жалауда жолған үйтіп жолмайды деді. Ол біліп тұр не қылып бара жатқанын, бізді бөліп бара жатқан, шырылдап сөйтіп бар жолды, сөйтіп сол жігіттер қазақ жігітті нацики деп шығарып жатыр. Қалай нацики? Сендер нациксіңдер, солардың арасында екі жүзді солар айтқан істеп жаңағы нағыз қазақстанның нағыз қазақ халқының жауы сендерсіңдер. Жайлап жайлап шетімізден қорқытып осындай өзбектерге не қылмасын деп қайта ютубтан да не қылып мы тебе еще покажем деп жаңа баяғыда критиковать еткенде жаңағы Досаев жаңағы орысын попын қолын жалай жіберейін дегенде сонда фсбшник деп подфсбшник жазып қорқытып действительно анау сот жаңағы орыс чернышка беріп қойып фальсификат жасап мен бала мойындағы іліп жіберген
жаңағы қылмыс немелерді судья қылмыскерлер іліп жіберген немнені жаңағы қанағаттанбай сөйтіп демонстративно көрсетіп кетті. Сөйтіп сөйткізіп менде де қазір сотты күніге мен талай ақшамды жеп қойған, соны сотта қарабады, соны маған диктабат диктет. Сөйтіп қой мынау өзбектерге сөйлеме, билікке сөйлеме, сонда мыналардың бәрін сендерге жасап береміз, мына ақшаңды жасап береміз, бүйтіп береміз дегендей. Анау бетіндегі фейсбуктегі мешіт алдында тұрғанды алып таста дейді. Аллаху акбар деген сөз жоқ болмасын деп, соған қарамай, бізді квартирден шығарғанбыз дейді, есін кесіп әкеткен. Соған қарамай, не қылып отырмыз отан үшін, немене үшін? Өзің тағдырымызды бұзып. Бұл ұятсыз оңбағанды председатель КМБ министр внутренний дел деген немнеге. Сондайларды не алмайсыңдар, көріп отырсыңдар, бәрін анализіріп кетіп отырсыңдар. Сендер не алмағанда кім жаңағы Қазақстанның немнесін қорғайды? Билік не үшін сендерге? Именно сен сондайларға беріп қойған. Мынау депутаттар Ринат дейді, басқасы дейді. Нағыз олар не қылмайды? Нағыз дауыс көтермейді? Қазақстан кетіп бара жатыр деп. Русификация, Қазақша сөйлеп бір жерде нағыз сен маған Қазақша сөйлеп десең дереу жа, сол сот болса отказ береді, әтейі сөйтіп не қылып. Прокурор болса сөйтеді. Сонда бәрін сонда не болғанда қу бастарыңды ойлап, мына Қазақстанды тозаққа, Қазақстанды бір жардан тастап отырсыңдар ғой. Сендердің ұрпақтарыңды ғой келешекте не қылатындар. Ұятсыздар.